Ұлт саулығы басты назарда болуы тиіс, осылай деген халықаралық медицина орталығының бас дәрігері Жасан Зекейұлы Атырауға іссапар барысында өңірдің дәрігерлерімен кездесті. Әрі денсаулық сақтау саласына күш салу керек деп санайды. Пікірінше, білікті кадрларды салаға тартып, емханаларда тұрғындар үшін барлық жағдай жасалуы қажет деді. Бүгінде медицина саласында кадр тапшылығы байқалады, сондықтан жас мамандарды тарту арқылы мәселені шешу керек деген пікірде. Бұдан бөлек кездесуге денсаулық сақтау орталықтарының басшылары қатысып, саладағы түйткілді мәселенің түйінін шешу жолына атқарылып жатқан жұмыстарын ортаға салды. Мемлекеттің ең маңызды бөлігі ол денсаулық саласы екендігі даусыз, өйткені біздің кемемізде тұр. Ұлт саулығы мемлекеттің болашағы деп. Қанша адамдардың шетелден оқып кеп білім алып мемлекетке үлкен үлес қосам деген шағында өзің денсаулығын қорғай алмаған жағдай адамдардың көбінің армандарына жете алмаған жағдай жүрегімізді ауыртады. Шетелде медициналық білімді арттыру және шетелдік мамандармен тәжірибе алмасу күні бүгінде бізде үрдіске айналып жыл сайын жүзеге асып жатыр. Биылда да мамандарымыз осылай біліктерін арттыруда. Сондықтан да осының бәрі өзінің бір жемісін алдағы уақытта беріп, біздің ұлтымыздың саулығы дұрыс болып, дені сау ұлт, жаңа мемлекеттің болашағы, бүгінгі сәби, ертеңгі ұрпақ дейді ғой біздің. Сондай боламыз деп сенеміз және соның жолында барлығымыз бірлесіп, сіз айтқан бастамаларды қолдап жасасақ, жақсы болады деп ойлаймын.